Нұротан партиясының Петропавл қалалық филиалы жергілікті 170-тен аса ұйыммен әріптестік қарым-қатынас орнатқан. Осы орайда партия өкілдері бірқатар бірлесік жетекшілермен кездесіп, 2017 жылы атқарылған жұмысты саралады. Қазақстан бір тұтас жер, бір тұтас халық, бір тұтас болашақ аталған шараға қатысушылар тындырылған іспен қоса алдағы жоспармен бөлісті. Дөңгелек үстелге жергілікті бастауыш партия өкілдері, мектеп директорлары мен этномәдени бірлестіктердің жетекшілері қатысып отыр. Бұл жандармен Нұр Отан партиясының Петропавл қалалық филиалы қызметкерлері жылдың басында кездесіпті. Онда алдағы уақытта бірлесіп атқаратын жұмыстың жоспарын құрған. Енді бүгін тындырылған іс сараланбақ. Этномәдени бірлестіктермен жұмыс атқарған болатынбыз, және олардың дәстүрлерімен, тілдермен таныстық. Олармен бірге көптеген осы іс-шараларды ұйымдастырған болатын бізді. Мектептегідегі оқушылардың арасында насихат жұмысын өткіземіз. Ең біріншіден ол патриоттық сезім, және де өздері ұйымдасып жатқан шараларға қатысамыз. Нұр Отан партиясының Петропавл қалалық филиалы Радзима Беларусь мәдени орталығымен тығыз қарым-қатынаста. Аталған ұйым халықтың бір тұтастығын нығайту мақсатында ауқымды шаруа атқарып отыр. Олар түрлі шараларға атсалысып, ұлттық құндылықтарды жұртшылыққа паш етуде. Бірлестік өкілдерінің жеткен жетістігі де аз емес. Биыл орталықтың өнерпаздары байқауларда бақ сынап жүлдегер атанған. Біздің жеңістеріміз 5-12 жастағы балалар арасында өткен этнофэшн байқауының гран-приі, тіл шебері өзге ұл жастары арасындағы мемлекеттік тілді білу байқауының гран-приі. Бұдан басқа Наурыз мейрамы, Ағыс күні, Қазақстан халқының бірлігі күні, Салдастур фестивалі, Қазақстан республикасының тәуелсіздік күнін тойлауында негізгі тұрақта белсенді қатысамыз. Оған қоса жастарды спортқа баулуға да көңіл бөлінген. Нұротандықтардың мұрындық болуымен қазіргі таңда нөмірі 17-ші. Ұлттық өркендеу орта мектеп кешенінде каратэнің мейбукан гюдзюру түрінен жиі жарыстар өтеді. Ал нөмірі 8-ші орта жалпы білім беретін эстетикалық тәрбие мектеп кешенінде ұлттық өнерді дамытуға басымдық берілген. Аталған оқу ордасының оқушылары домбыра, қобыз сынды аспаптарда ойнауды меңгеріп жүр. Білім ясының алға қойған жоспары айқын. Ұл-қыздарға тарихты үйретіп, туған жерге деген құрметті арттыру үшін бірқатар жұмыс атқарылмақ. Отаным тағдырым бағыты бойынша бүгінгі күні 6 үлкен жобаны және 14 кіші жобаны іске асырғалы отырмыз, және осы жобалар бойынша мектебімізде үлкен іс-шаралар өткеді. Ол жасылан қатарына қабылдау оқушыларды, жас патриот акциясы, азаматтық сана-сезім деңгейін анықтау зерттеуі, ерлік сабағы. Бұдан бөлек нөмірі 8-ші орта жалпы білім беретін эстетикалық тәрбие мектеп кешені Алтын жүрек қайырымдылық концертінде өткізбек. Шарадан түскен қаржы науқас балалардың ем-домына жұмсалмақ. Байболат Бектемірұлы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.